Бәріміз бірдейміз, кемістуді білмейміз. Талдықорғанда осындай атаумен мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған мерекелік әрі спорттық сауықтыру ойындары өтті. Қала әкімдігі мен спорт және дене шынықтыру басқармасының ұйымдастыруымен өткен шараға шаһардағы 100-ден астам тілі мүкіс, зағиптар мен арбаға таңылған мүмкіндігі шектеулі жандар қатысты. Оларға мерекелік концерт ұсынылып, саябақ маңында арнайы пісірілген ыстық бауырсақ тегін таратылды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, жылда өткізілетін мұндай игі істің негізгі мақсаты мүгедектерге қоғам назарын аудару, оларға мерекелік көңіл күй сыйлау. Шара соңы мүмкіндігі шектеулер арасындағы спорттық жарыстарға ұласты. Жиналғандар тоғызқұмалақ, шахмат сынды спорт түрлерінен сынға түсіп, өзара мықтыларды анықтады. Жалпы Талдықорғанда бүгінгі таңда 6200-ден астам мүгедек бар. Жылдан жылға осындай мейрамдар кең көлемде өтіп жатқаны бізді қуантады. Және де бізге бұндай мейрамдар өте орасан зор пайда келеді. Бір-бірімізді көріп, білісіп, танысып дегенде осындай шаралар көп болса деп армандаймыз.